Бірінші бөлімде 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарындағы уездік революциялық комитеттер қорларының, атқарушы кеңес жұмысшыларының, шаруалар мен депутаттарының, куәгерлердің саяси репрессия жөніндегі құжаттар енгізілген. Сондай-ақ діни қызметкерлер мен мешіттерге қатысты жүргізілген саяси репрессиялық шаралар жайында сөз етілген архив құжаттар да басылған. Во втором разделе. Жинақтың екінші бөлімінде ұлттық белгіге қарай репрессияға ұшырағандар жайлы жазылған. Олардың қатарында поляктар, немістер, қарашайлар, болгарлар, шешендер, ингуштар мен қырымдық татарлар бар. Бұлардың барлығы отанын сатқан деп есептеліп жер аударылған. Үшінші бөлімде сталиндік репрессия жайында архив құжаттары енгізілді. Яғни 30-50 жылдардағы сталинизмдік саяси құрбандар жайында сөз етілген. Ал 4-ші бөлімде қуғын сүргінге ұшырағандардан қалған естеліктер, жеке хаттар, күнделіктер мен фотосуреттер енгізілген. 20-шы ғасырдың қасіретті оқиғасын растайтын жинақтағы бұл құнды құжат бүгінде өңір тарихшылары мен зерттеушілер үшін қол жетімді. Сондай-ақ жаңа кітап тарихта ізі қалған ақтаңдақтар жайлы білгісі келетін қалың оқырманға да арналады. Айгүл Бекетқызы, Дархан Сағын, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.